Ал Ақтөбеде мүмкіндігі шектеулі жандардың болашағына алаңдаған жекелеген қамқор жандар баршылық. Осыдан 3 жыл бұрын әлеуметтік, психологиялық, педагогикалық орталық ашқан Нұрила Жарболова қазір 150 бүлдіршінің екінші анасына айналып отыр. Әлинұрдың жасы 6-да, туғалы құлақ мүкістігіне шалдыққан. Ота жасалып, имплантант салынғалы бері орталық мамандарының қарауында. Нәтиже таңғаларлық, ол биыл алғаш рет мектеп табалдырығын аттамақшы. Осы баламыз 3 жылдан бері оңалту орталығына келді. Ол кохлеарный имплантация қойылған бала. Енді біз қуанып жатырық бұл баланың мектепке қосылғанына да. Біз орталыққа күніне 30-40 балаға дейін келіп тұрады. Және біздерде ДЦП дейміз, жаңа церебралды ауруына шалдыққан балаларымызға үйден ухалаушыларды жіберіп отырып. Бізде қазір 5 массажистіміз бар, бәрі үйден қызмет көрсетеді. 60 балаға. Ал 2 жасар Жәнібекті анасының осында келген не көп бола қойған жоқ. Дегенмен қазірдің өзінде нәтиже байқалып отыр. Бұл жетістіктің барлығын ата-аналар орталық мамандарының мол тәжірибесімен байланыстырады. Диагнозы туголок 4 степени. Операция жасады. Осы центрге келгенімізге 3-4 ай болды. Көп көмегі тиіп жатыр. Сурдопедагогтың, дефектологтың сабағын алып жатыр. Музыка сабағы, массаж. Воспитательный нянькасы бар. Орталықтағы балалардың 73-і ғана әлеуметтік тапсырыспен қабылданған. Дегенмен мұндағы көмек барлық балаға тегін көрсетіледі. Тіпті алыс аудандардан келетін бүлдіршіндер де бар. Бұл жерде мүмкіндік шектеулі балалардың толыққанды көмек алуларына барлық жағдай жасалған. Облыста 3000-нан аса дәл осындай қамқорлықты қажет ететін бүлдіршін бар екенін ескерген орталық басшылығы бұл нысанды болашақта үлкейтуді жоспарлап отыр. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтөбеден.